жихадқа шығу, адамдарды өлтіру. Өз-өзіңді жарып жүргің келді. Жасөспірімдердің радикалды жолда ұстануы бұл тек жеке адамдардың тағдырына әсер етіп қана қоймай, бүкіл қоғамның дертіне айналуы мүмкін күрделі мәселе. Балалар экстремистік идеологияның ықпалына неліктен және қалай түседі? Мұның алдын алу үшін не істей аламыз? Соңғы кезде интернеттің теріс бағыттағы шырмауына түскен жастар көбейіп кетті. Біз балаларды түрлі қатерден қорғай білуіміз керек. Мемлекет тарапынан діни экстремизм мен терроризмнің алдын алуға бағытталған кешенді іс-шаралар қабылдануда. Десек те 2023 жылы 42 адам деструктивтік әрекеттері үшін қылмыстық жазаға тартылды. Оның екеуі кәмелет жасқа толмаған балалар. Ал осы жылы 68 адам сотталды. Оның 5-еуі жасөспірім. Бұл санақтың артында адамдардың тағдыры мен өмірі тұрғандығы алаңдатады. Жасым 16. Статьям 2 жыл oldu. Экстремизм үшін отырмын. Видео таратқан үшін. Қандай видеоларды таратасыз? Не мақсатпен таратасыз? Бас жауатын, адам өлтіретін сойлармен. Артта сол кірдім телеграмға. Вилайет Кавказ деген отбаға кірдім. Сосын таныстым. Ахмет деген Ахмат деген баламен. Айтты, видеосын видео салды. Сол жихадқа шығу үшін сол чатын іздедім телеграмнан. Тиктокқа кіріп, чатын таптым, чатына кірдім. Солай таныстым, солай тапсырмамен салдым солай. Канал аштым, Даулетіл Ислам деген. Сол каналыма салдым видеоларды. Ойым сол болды. Қандай ойыңыз болды? Жихадқа шығу болды. Не, Сирия бар ма ойым. Жақта жихад жасағым болды. Маған видео көрсетті, мамамна қарай видео, телеграмна видео келді, маған видео көрсетті. Ішінде біреуді біреу басын кесіп жатыр, біреудің басын кесіп жатыр. Ой, мен айттым, сосын ондай внимание обращать еткен жоқпын да. Ой, біздерді бұлардың талайын көріп садық қой баяғыда. Деп күлдім, сосын құрсын талайын көріп садық, несіне мақтанып көрсетіп тұрсың деп. Яғни ол видеоның мазмұнында Даиш халықаралық террористік ұйымының содырларының бейнеленген аса қатыгездікпен адам өлтірген, жаңағыдай спецслужбалардың адамдарын ұстап өлтірген сондай бейнероликтерді олар кәпірлерге санап, және оларды аяусыз өлтірген жаңағыдай бейнероликтерін осылай жүктеп отырды өзінің. Және сонымен қатар өзінің үстіне осы араб ұлтына тән киімдерді киіп, жаңағыдай түрлі бейнероликтер түсіріп өзінің үйінің маңында, және оларға арабша сүйемелдеу арқылы музыкамен жазбалар қалдырып, жихадқа шақыратын және өзінің жихадқа шығуға ойының бар екені жөнінде осылай ашық алаңды жүктеп отырды. Мартта, оразан уақыты, сол кезде бастап тиктоктағы балдармен кездесіп бастады. Жаңа сөйлесіп, тиктоктағы балдармен сол кезде ғана нашид тыңдап сөйтіп бастады. Осы марттан бастап балдардың, жастардың музыкалары қазір деп отырып, арабша музыкалар тыңдайды. Оны не деп атқанын құдай білсін, оның ар жағында. Сол группа аштым өзім. Группаны тиктокқа салдым. Жаңа тиктоктан көрген адамдар ссылкамен, яғни телеграмға таралды сразу. Содан кейін мен группамда ссылка көрдім. Сол ссылка жаңағыдай исламское государстводан қойып кірдім, қарадым. Менің подельныйым жіберген ссылка болды. Оған кірсең, жаңағыдай исламское государствоның өзінің ашқан группасы бар, соған жібереді. Сол жаңағыдай Сириядағы адамдар туралы. Жаңағыдай намаз оқымайтын, яғни Алланы жамандайтын, ислам дініне қарсы келетін адамдарды өлтірген видеолар да болды. Маған жауап келді, ескертті. Ол жаңағыдай мен сарафи ағымында оқығасын, ол жаңағыдай Ибн Теймия деген мысалы үлкен ғұлама ғалым бар.
Қазір менің ағымымды таратамын. Соның кітаптарын, оның шәкірті бар, Ибн әл-Қайим деген, соның кітаптарын оқыдың ба деген сияқты сұрақтар қойды. Қалай бар солай айтып бердім. Оқыдым, оқыған жоқпын. Ибн Баз деген кісі бар, сондай Фулейдж деген кісі бар, Усеймин деген кісі бар, Ульван деген кісі бар. Ульван деген кісі сотталып кеткен соң тек телеграмда фавориттерін тыңдадым, жаңағыдай оқыдым. Ибн Баздың ютубта уағыздары бар, Фулейдждің ютубта уағыздары бар, өзінің сайттары бар, олар ислам государства. Сояққа прессе беріп, содан кейін қатарына одобрение алсаң, қатарына қосылуға. Сөйтіп тіл білсең, өзіңе дәрігісті кіріп кетуің қарымшы деген сияқты. Белгілі бір ғалымдардың атын атап, мен сол кісілерді тыңдаған едім. Содан ең соңында басқа елге, сол жақта мұсылмандарды қорғау үшін жихадқа кеттім, соғысқа кеттім деп жатқандарды қарасақ, ол тіл білмеуі, араб тілін білмеуі, оған беріліп жатқан контент тек кейбір қиып алған сөздерді орыс тілінде аудармасымен орыс тіліне аударып, оған қалай дұрыс оны ешкім анықтай алмайды, орысша аударады, ол тіл білмейді, оған береді, ол сол контентті көреді, қысқа бір бөліктерін, сөйтіп бізге мұсылмандарға жихад жасау керек екен деп, сондай өзіне шешім қабылдайды. Пайғамбар саллаллаху бір сөзінен қарасақ, ар-рахимуна ярхамухумур-рахман дейді. Мейірімділерге Алла Тағала мейірімді болады деді. Ирхаму ман фил ард, жердегілерге мейірімді болыңдар. Ярхамукум ман фис сама, сонда сендерге көктегі мейірімді болады дейді. Сонда қалай ислам дінін алып қарасақ та, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның өмірін бастан аяқ алып қарасақ та, мейірімге шақыратын дін. Бірақ жихад деген өз кезінде болған, мұсылмандарға қарсы жау келген кезде мұсылмандар оларға қарсы соғысқан, бірақ ғалымдар айтады, ол жихадтың екі түрі болады. Әл-жихаду бил-Құран, әл-жихаду бил-хадид дейді. Темірмен болатын, немесе Құранмен болатын жихад дейді. Ал мұсылмандарға міндет болған негізгі ол Құранмен болатын жихад. Яғни Құранды үйрену, оған амал ету, өзінің нәпсісімен күресу, және жақсылықты айналасына тарату. Біздің сауатымыз жоқ болғасын, балада діни сауат қайда болсын. Біздер сауатсызбыз. Неге қаралады? Ондай заң бар екенін де білмейміз ғой, шынына келгенде ондай заң бар екенін білсек, өйтіп комментария жазуға болмайды, ондай видеоға қарауға болмайды деген заңды білсек, біздер ол балдарды өйтіп жүріп қоймас едік қой негізінде. Біз егер шариғатпен алсақ, біз білеміз, талабул илми ва фаридатун ликулли муслим деген бізде хадис бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, мұсылман адам үшін білім алу әрбір мұсылман үшін парыз дейді. Ал білім ол бағанағындай үлкен діни немесе кез келген қателіктің алдын алатын, жалпы адамның көзін, көкірегін ашатын, ақиқат пен жалғанды көрсетіп беретін ол білім. Абай атамыз айтады, Құдайдан бала тілейсің дейді. Ол бала өзің сияқты ит болғаны қалайсың ба дейді. Немесе ол бала сенің болашағыңнан саған Құран оқығаны, немесе малыма еге болсын деп қалайсың ба дейді. Сол үшін баланы тіледің ба дейді. Яғни баланы Алла Тағала бергеннен кейін ол баланың тәрбиесіне ата-ана жауапкер. Ата-ана ең бірінші сол баланың болашағы үшін, тәрбие үшін сұралады. Ата-анаға берілген әрбір бала оның аманаты. Бүгінгі таңда біздің үлкен кемшіліктеріміздің барлығы, неге біздің балаларымыз дұрыс емес бағыттарға, немесе суицидке, немесе радикализмге, немесе дұрыс емес бағыттарға барып жатқан себебіне ең бірінші кінәлі ата-ана. Ата-ана кінәлі. Балалары кіммен дос, қайда барады, не істейді, не жейді, не көреді, ютубтан не көріп жатыр, интернеттен не көріп жатыр, кіммен байланыса деген сияқты қадағалау жоқтың қасы. Ата-ана егер тәрбие бере алмаса, ona тәрбие беретін адамдармен үнемі байланыста болу керек. Яғни ауылдың ақсақалдары, мешіттегі имамдар дұрыс бағыттағы, өзіміздің мәзһабымызды ұстанатын дұрыс бағыттағы имамдармен байланыста болып, яғни балаға сұрақтарына жауап беру керек. Ата-ана мына баланың кеуілін толтыру керек. Баланың жан дүниесін жақсылыққа толтыру керек. Егер сіз балаңыздың жан дүниесін жақсылықпен толтырмайтын болсаңыз, TikTok, Instagram көше оны жамандықпен толтырып береді.
Мектептерде ата-аналарды педагогикалық қолдау орталықтары ашылды. Әрине, мұндай шаралар қажет. Бірақ тәрбие ең алдымен отбасынан басталады. Тәрбие жұмысына ата-ана да, ұстаз да, мемлекетте атсалысу қажет. Сонда біз саналы ұрпақ тәрбиелейміз.